Шұғыл хабарландыру барша көрсін білсін хабардар болсын. Сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сіз басқан болсаңыз, біз ендеше бастадық. Алматыда Тұрғыт Өзал көшесінің бір аумағы біраз уақытқа жөндеуге жабылады. Тұрғыт Өзал көшесінің бір учаскесіне орташа жөндеу жүргізуге байланысты көлік қозғалысына уақытша шектеу енгізіледі. 22 тамыз сағат 23:00-ден 24 тамыз сағат 7:00-ге дейін Райымбек даңғылынан Төле би көшесіне дейінгі учаскеде қозғалыс жабылады. Бұл аумақта Түркібаев пенен Ислам Кәрім көшелері арқылы айналып өтуге болады деп хабарлайды akshamnews.kz. Жөнделетін аумақта ескерту белгілері мердігерлік ұйымының басшысының байланыс нөмірі жазылған стендтер қойылады. Маршрутыңызды алдын ала жоспарлап алуыңызды сұраймыз. Естеріңізге сала кетейік, қозғалысты шектеуге қатысты барлық ақпарат almaty.kz сайтында, email Алматы жолы, Telegram арнасында, аудандық әкімдіктер менен басқармалардың әлеуметтік желілерінде, сондай-ақ GPS пенен Яндекс карталары сервистерінде жазылған. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.